кетіп жүре алмайтын тұғым. Ақсаңдап бүйтіп былай қолтылдап, сосын барып жүріп кететін тұғым. Анау мотор қызбай қалған машина ұқсап. Шынымен мен сосын сценаға жақын жүретін тұғым. Анау белімде грыжа бар, 7 жерімнен. Үшеуін операция жасамасам болмайды деді. Қой, мен әуелі лечение алып алайын деді. Сценаға жақын жүретін тұғым. Қылт еткен кезде сцена ұстап қаламын деп ше. Жұмыста. Ал жұмыс емес, үйге, көшеде жүрген кезде таяқпен жүретін. Тфай-тфай қазір тастадым. Ішкеніме 2 ай болды. Атормерин енді бастап жатырмын. Атормерин ішкеніме өзіне де 1 апта болды. О да жақсы. Енді застера мен каротинді қосайын деп жатырмын. Комплектный болып. Сахарыңыз қанша еді? Сахарым 38 болған басында. 27-тен түспейтін тұғым. Участковый медсестрам болған мен. Постоянно тексеруге барып тұрдым. Ақыр аяғында 12-ге ары қарай түспей қойды. Просто маған білінбейді да, жүруім нашар, ентігем. Сосын шөлдеймін, су іше беремін. Сосын аяқ астында шаршап қалатын. Сосын қош сахарымды білесем, сахарым 12-ге көтеріп тұрады. 12-нің өзінде кей кезде 27 болады. Маған енді былай жанымнан қиналмаймын, просто анау маған шок болады ғой. Неге 12, мен қазір тағы қиналып қаламын ба деп. Жоқ, қазір 5-те 4, 6-да 2. Бүгін де группаға жіберіп, сондай сахарда жақсы болса.